12 және 19 қыркүйек аралығында Бангкокта тай боксынан әлем чемпионаты өтті. Ел намысын облыс атынан 5 бала қорғаған болатын. Солардың ішінен барлық қарсыластарын қоғадай жапырған Ариана Черепанова мен Леонид Янусов жеңімпаз атанды. Дүбірлі додаға барлығы 100 мемлекеттен мыңнан астам спортшы қатысқан. Айта кету керек, аталған спорт түрі өңірімізде қарқынды дамуда. Облыс бойынша муайтаймен 400-ге жуық адам айналысады. Стараемся регулярно посещать международные турниры, чемпионаты Республики Казахстан. Әр республикалық жарыстан қалмауға тырысамыз. Дүбірлі додаға бір ай бойы дайындалдық. Әлем чемпионатында Арианна бірақ кезесу өткізсе, Леонид төрт қарсыласын тізе бүктірді. Леонид үшін алғашқы қарсыласын жеңу қиынға түсті. Себебі алғашқы кезесу әрқашан қиынға соғады. Шәкірттеріме ризамын. Шынымды айтсам, мұндай зор жетістікке жетеміз деп ойламадым. Енді шамалы тынығып алып, Тайвань елінде өтетін Азия чемпионатына дайындықты бастаймыз.